Бұл ауылдың іргетасы осыдан 60 жыл бұрын қаланған. Алдымен барлаушы геологтар үшін 15 жарымнан барак тәріздес үйлер тұрғызылса, бүгінде тұрғын үй саны 1540, ал халқының саны 6200-ге жетті. Ассалаумағалейкум, ардақты алаш жұрты. Маңғыстау арнасының эфирінде туған жердің тарихынан азық алған алтын қазық хабары. Біз бүгінгі санын Жаңаөзен қаласының Қарашаңырақ саналатын Қызылсай ауылына арнамақпыз. 60 жылдардың басында Қазақстанның Түркменстанмен шекаралас Маңғыстау өңірінің оңтүстік құбылысында көсіліп жатқан кең ой, өзеннің ұйқыдан оянар сәтінің жақын екенін біреу білсе, біреу білмеді. Қызылсай барлаушы бұрғышылардың алғаш қоныс тепкен жері. Десек те, сай бойында қазылған ондаған құдықтар ертеректе мұнда тұрақты ел болғандығын аңғартады. Осы жердің жөнін білер ақсақалдардан сұрағанымызда, өзеннің ойына су арғы жалғасып жатқан терең сайды құр Қызылсай деп, қазіргі ел қоныстанып отырған кезінде 10-15 үй барлаушылар келіп қоныстанған сайды сулы Қызылсай деп, ал су арғы анау Ақмолаға қарай бағытталған сайды жаман Қызылсай деп атаған. Бұл Қызылсайдың бұрынғы атауы мәселен Ескі өзен, Көл өзен деп аталынған. Себебі енді оның бәрі де бір шартты атаулар негізі. Негізі бұның өзінің тарихи Алла тағаланың жаратқан жерінің атауы Қызылсай ғой. Міне енді сол өзінің бұрынғы жоғалған атауы кешегі еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін өзіміздің мына жағрафиямыздың, картамыздың бойында бұл ауыл қазір Қызылсай ауылы болып аталынады. Қазір енді осы келгенде кеткенде біздің Қызылсайды алдына Қара шаңырағын қосып айтады. Себебі Қара шаңырақ деген бұл не мағына береді дегенде, Қара шаңырақ дейтін өзі бір киелі сөз ғой. Қара шаңырақ дейтін тектен тек атылмайды. Біздің тона ата-бабаларымыздан бері қараған жерде сол атаның шаңырағын ұстап отқан үйді мәселен мынау біздің Қара шаңырағымыз деп атайды. Сондықтан біздің Маңғыстауымызда, атап айтам, Маңғыстауымызда ең алғашқы Маңғыстау өзінің орталығы болып құрылған жер мәселен Ақкетік. Міне осыны біз Маңғыстаудың Қара шаңырағы деп атаймыз. Бірінші. Екінші тағы Қара шаңырақ деп атайтын жеріміз ол Таушық, қазіргі Таушық ауылы. Себебі бұл Маңғыстау ауданының құрылған жері. Сол алғашқы құрылғанда, мәселен, бірінші Жыңғылдыда орталық болды, содан кейін Таушыққа ауды. Міне бәленбай жыл уақыттан бері қарай Таушық Маңғыстау ауданының орталығы болды, Маңғыстаудың Қара шаңырағы болды. Енді мына біздің өзеніміз, мына Қызылсайдағы Қара шаңырағымыз. Бұл осы бүткіл өзен кен орнын игерушілердің алдыңғы сапта келіп осы жерге қоныстануымен тікелей байланысты. Сол мына өзендегі қазір кәрі тұрғындар, осы мұнайшылар өзінің ең алғашқы Қара шаңырағы деп осы Қызылсайды айтады. Бұл сонау жылдары қолқауғамен құлаштап су тартып, үйір-үйір жылқыны суарып, анау шолының ойы Қасқыр сайға, ұлы күші күндіктерге қарай мал айдап баққан жер. Көшбай бұлағы маңына қақпандарын құрып, қазандығын көтерген, шаруасының шырайын келтірген мекен. Надандықтың да осы білім болса, мектеп жас баланың жанын әліммен сусындататын алтын ұя. Қызылсай ауылында 1959 жылы алғаш бастауыш мектеп ашылып, шәкірттердің алдыңғы қатары барак типтес үйлерде дәріс алса, геологиялық барлаумен айналысып жүрген еңбеккерлердің балаларын оқыту үшін ашылған осы алғашқы мектеп кейіннен Қара шаңырақ деп аталды. Қазіргі Жаңаөзендегі 14 орта және бастауыш мектеп осы ұядан енші алып шыққандар. Осыдан 66 жыл бұрын Ескі өзен, Старөзен поселкесі құрылды. Бұл поселкеге алғашқы геологтар, бұрғышылар келіп қоныстанды. Біздің балалық кезіміз осы поселкеде өтті. Біз бала кезімізде отын жағып, көмір жағып, құдықтан су тартып, бала кезіміз бірақ қызықты өтті. Қызылсайдың сайына барып сырғанайтынбыз. Клуб разведчикке барып, 3-тегі 5-тегі киноға баратынбыз. Қазір Қызылсай жылдан жылға дамып, тоқ, газ, жаңадан мектеп, мешіттер салынды. Біз осы 1975 жылы бірінші нөмірі 4-ші мектепке барып, 1985 жылы осы мектепті бітірдік. Биыл мектеп бітіргенімізге 40 жыл толып отыр. Әрине, бұл мектепте бізге
тәлім тербие берген мұғалімдерді айтып кетпеуге болмайды. Бірінші класста сабақ берген Алсұлу апайымыз, Тоқтабаева Алмагүл, Сарыбеков Өтеу, Бабақанов Бисалы, Кемалиев Нұрберген, Ипендиев Супян, Мусин Сатыбалды, Жұмаев Саяси, Сумағұлов Жәңгір, әрине өзіміздің класс жетекшіміз Көшкімбаева Мария. Енді ол кісілерге рахметімізді айтамыз. Әр қайсымыздың өмірдегі өз орнымызды табу үшін берген ақыл кеңестері бізді ел қатарына қосып, азаматша қылғанына біз әрине басымызды иіп рахметімізді айтамыз. Құрметті құрдастар, биылғы 40 жылдық мерекелерің құтты болсын. Сіздерге денсаулық, отбасыларыңызға аманшылық, бала шағаңыз аман болып, жан жағыңыз аман болып, 50-60 жылға, 70 жылға кездесе берейік. Мереке құтты болсын. Амансыздар ма балдарым, бүгінгі 40 жылдарыңыз құтты болсын. Менің атым Ақаш. 1939 жыл тудым. Қазір жасым 86-да. Өзім 11 құрсақ көтеріп дүнияға әкелдім. 7 қыз, 4 ер балам бар. 4 баламнан 11 немерем бар. Онан кейін немеремден 5 шөберем бар. Сендерге де жұғысты болсын. Қазір балдарымның барлығы мұнайшыда жұмыс жасап жатыр. Менің өзім жолдасым да мұнайшыдан істеп 40 жыл жұмыс жасап дүниядан көшті. Осы Қызылсайға 64 жыл көшіп келдік. Онан бері осы Қызылсайда тұрып жатырмыз. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, қазір шүкір жапырағымыз жайылған үлкен әулет болып отырмыз. Құдайға мың-да бір ризамын Құдайға. Мына тойлап атқан 40 жылдарыңыз 60 жыл, 50 жылға ұнай берсін. Тек қуанышқа кездесе берің. Жас түлектердің мектебімен, әліппеден бастап өмір заңдарына дейін үйреткен ұстаздардың шәкірттерімен қоштасу мерекесі мектебім саған мың алғыс атты салтанатты жиынына қош келдіңіздер. Құрметті Қызылсайлықтар, Қызылсай мектебін бітіргендеріне 40 жыл толып жатқан түлектер, сендерді бүгінгі мерекелерімен құттықтаймын. Мен Қызылсай ауылының тұрғыны ретінде сендерге Қызылсай жайлы азғантай сыр шерткім келеді. Қызылсай ауылы біздің ырыс несібемізді бастау алған құтты мекен. Қызылсай жайлы айтатын жыр да, сыр да көп. Ата-ана әкелеріміз қазығын қағып, ұрпақтарына аманат қылған Қызылсай ауылы жан жақтан шашырап жүрген, ағайынды біріктірген қасиетті мекен деп білемін. 64 жылы сол Қызылсай ауылында номер 4 мектептің 1 классына бардым. Алғашқы ұстазым Бейбіш апай. Сендер де сол Қойлыбаев Әймбет, Смағұлов Жәңгір, Жұмаев Саяси, Кемалиев, Аманиязов Қадырбай, Борсан Бақтыбай ағайлардан білім алған бақытты ұрпақтарсыңдар. Сол кісілердің бізге берген, сол ұстаздардың бізге берген сапалы білімі біздің өмірдегі жолымызды ашты, бізге білікті маман болуға, әрқайсымыз өмір жолымыз табуға үлкен көмегін тигізді деп ойлаймын. Есейген шағымызда енді ауыл жайлы көп ойлаймыз, сол жас кездегі балалық шағымыз көп еске түседі. Басымыз жиналған кезде сол ауыл жайлы, Қызылсай жайлы көп әңгімелер айтамыз. Ертеде енді біз 60 жылдардан бері сол Қызылсайда болғаннан кейін мен Қызылсай жайлы көп білем. Әкелеріміз өндірісте, жұмыста, күйбің тіршілік, мал, бәрі аналардың мойнында. Жарық жиі сөнеді, шам жағады ата-анамыз. Сол шамның жарығында сабақ оқимыз, пешке көмір жағады, ауыз суды тасып әкеледі, малды сайдағы ауылдандар өздері бірі көзін ұшқан терең шыңырау құдықтан суаратын еді. Бұл кезде қар қалың жауады, сол аналарымыз шелек-шелек қарды пештің үстіне әкеліп қойып, соған кір жуып, басқа да қажеттіліктерге жарататын. Біз көрген ауыл адамдары өте тату болды. Өндіріс таңертең ерте әкелеріміз жұмысқа кетеді, ауылда қалған сол аналар бірігіп
әр үйден текеметін басады, өрмегін жүгіреді, жүн сабайды, қосылып сол бәрі бірігіп сол ауылдағы ынтымақтықтың арқасында қарайған шаруаларын бірлесіп көтеріп отыратын еді. Қызылсай ауылы біз үшін өте ыстық, алаңсыз, балалық шақ, жастық дәуреніміз өткен, адал дос тапқан, ата-анамызға құтты мекен болған ауылымның әлі талай ұрпаққа құт мекен болатынына сенімдімін. 50 жылда ел жаңа демекші, қазір бәрі өзгерген, әрбір үйдің ауласына су келіп тұр, көшелерде асфальт, жарық шамдары орнатылған. Қызылсай ауылынан шыққан азаматтар да ауылдың үйлеріне үлкен үлестерін қосуда, бұл да мақтанарлық жағдай. Ынтымағы жарасқан ауылымның ары қарай гүлденіп, көркейе беруіне тілектеспін. Әңгімемді қызылсайлық ақын Қалаубай Смағұловтың бір шумақ өлеңімен аяқтағым келеді. Құба дөңдей ауылым азан-қазан, мен осылай елімді есім алам, кімге қалай білмедім, ал мен үшін ескі өзендей баяғы жер жоқ маған.